Мен Ильясова Гүлжамиля Айыпқызы. Осы Қуыршақ театрына еңбек жасап келе жатқаныма биыл 45-ші жылға аяқ басты. Сол 45-ші жылдан бері осы театрдың ыстық суығын, бүкіл осы қойылымдардың ішіндегі сәнді де мәнді образдарды сомдап, театрдың сахнасында осы күнге дейін еңбектеніп келе жатырмын. Театрдың ішінде бізде неше түрлі қойылымдар бар. Үлкендерге арналған, кішкентай балапандарға арналған қойылымдар өте көп. Жаңадан қойылып жатқан қойылымдарымыз бар. Жаңадан қойылған қойылымдар бүкіл фестивальдарға барып жүлделі орын алып келіп жатқан қойылымдарымыз бар. Соның ішінде айта кететін болсақ, Антон Зайцевтің «Ана жүрегі», Дина Жұмабаеваның «Ана жер ана», Дина Жұмабаеваның «Ромео Джульетта» спектакльдері, бұрыннан келе жатқан біздің қойылымдарымыз «Қуыршақ думан», «Қызыл телпек», «Арыстанның үрейі», тағы да айта берсе қойылымдар өте көп. Осы қойылымдар біздің театрдың сахнасында осы көрермендерді қуантып, әрқашанда көрермендердің көңіліне, балалардың көңіліне жол тауып келе жатқан біздің қойылымдар. Осы қойылымдар арқылы біз балалармен танысып, бүкіл осы қала тұрғындарын, шетелдің тұрғындарын, өзімізге келіп жатқан қонақтардың бәрін осы керемет қойылымдармен қуантып жатырмыз. Шетелдік фестивальдерге біздер өте көп шығамыз. Міне осы 85-ші маусымда шығатын фестивальдеріміз де бар. Ресейдің Омск қаласына барады, Түркияға жолдамамен жаңа фестивальдерге барады. Осындай біздің театрымыздың арқасында шаңырағы биік болсын дегім келеді. Мерейлі мерекең құтты болсын, менің сүйікті театрым. 85-ші маусым құтты болсын.